Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Kurmette Müslümanlar, kurmette bağırlar, kurmette mınav. Bizden olsa bir parakşamızdan, kanalımızdan turakta körermenleri. Bugün Allah'a sanca şükürler olsun. Mine jaksa jaŋalıklar estip jatırmız. Алдымыздағы айдың 2-ші жұлдызынан бастап мешіттерімізде 5 вақыт намаз оқылуға рұқсат етілсін деген ақпараттар естіп жүрегіміз, көңіліміз қуанышқа толы болып жатыр. Бұл енді Аллаға сансыз шүкір айтатын бір жағдай. Себебі қанша уақыттан бері мешітіміздің есіктері жабылып жамағаттарымызға намаздарымызды оқи алмай біраз сынға алындық. Аллаға шүкір, бұның да ақырын беріп, Алланың қалауымен енді мешіттерімізге қайта қауышып, жамағаттарымызбен қауышатын бір жақсы күндер алдымызда келе жатыр. Енді осы тұста мен осы біздің жамағатымызға, ел жұртымызға жалпы осы бір карантин кезіндегі бос уақыттарымыз, жұмыстан тыс кезіндегі бос уақыттарымызда кітап оқып, білімімізді арттырсақ деген ниетте. Бүкіл әлем, күллі әлем бір адамнан дінді үйренді. Бір адамнан. Сол адам не істесе соны істеуге тырысты. Не айтса соны орындауға тырысты. Сол адам нені үйретсе соны қабылдауға тырысты. Ол адам кім екенін барлығыңыз білетін боласыздар. Ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям. Сол кісіден дінді үйрендік. Қалай жүруімізді, қалай сөйлеу керек екенімізді, қалай киінуімізді, басқалармен, туыстарымызбен қалай қарым-қатынаста болуымызды, әдепті қалай сақтау керек, барлығын сол бір адамнан үйрендік. Міне сол пайғамбарымыздың біздің халқымызға да, осы Орта Азия елдеріне, оның ішінде біздің Қазақ еліне де дінді таратты. Анау сонау 6-шы ғасырда біздің елімізге ислам діні келді, Сол кезде мұсылмандар мен қара қытайлардың арасындағы соғыста мұсылмандар жеңіп 622 жылы сол жеңістен кейін біздің елімізге де ислам діні кеңінен тарады. Міне сол уақыттан бері қанша өзгерістер өтті. Міне сол біздің дінге келуіміз, дәстүріміз бізге қалай сіңгендігі жайлы бүкіл мағлұматтар мына менің бір алдымда тұрған кітапта жазылып қойған. Жалпы кейде әрбіріміз мысалы мынандай бір есімдерді естісек, Ахмет Яссауи, Жүсіп Баласағұн, Ахмет Игүнекей деген азаматтар, ұлы ғалымдардың аттарын естісек, олар жайлы не білеміз? Тек олардың ат жөндерін естігеміз. Сол кісілер бір ғалым болғанын ғана білеміз. Қожа Ахмет Яссауиға бір Түркістанда үлкен кесене соғылғанын білеміз. Одан артық ол кісілер жайлы ешқандай мәлімет білмейді екенбіз. Яғни тарихымызды жақсы танымаймыз. Мен жеке өзім мына бір кітапты оқыған кезде, құрметті жақсылар, осы кітапты оқыған кезде кәдімгідей тарихымызды, қазағымыздың, еліміздің тарихын, дін қалай келгенін, сол Қожа Ахмет Яссауи, Ахмет Игүнекей секілді ұлы тұлғалардың қандай адамдар болғанын танып, сондай бір қуандым. Міне осы кітапты, құрметті жақсылар, баршаңызға ұсынам. Осы кітапты оқып, аса бір қалың да кітап емес. Шамшат Әділбаева деген жазушының кітабы осы жерде толық. Бұл жерде ең басты қамтылған нәрсе, ең бірінші Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямның өзіне, жеке өзіне қатысты мәліметтер. Және де хадис пен сүннеттің мұсылмандар өміріндегі маңызы. Хадис пен сүннет. Хадис
Yani sünnet ikiyinin ayırmaçlığı anıqtap çündürülgen. Şimdi köp ğalımlar bu hadis ve sünnette bir-birine sinonim bolgan sözler delinir. Sonu anıqtap çündürülük bu kitapta. Hadis korpumuz, sünnet saltımız degen. Osu bir tamasha kitapta. Bu kitapta internet jelisinden jañağı jazsaŋızlar osu kitaptan atağı. Nemese bizden Kazakstan Müslümanlar Dini Başkarmasının saytına jazsaŋızlar bu kitapta şığa koyat. Kadimgi internetteki jañağı PDF variant. Olay bolmasa, mınau özümüzdiñ meşitlerimizdiñ janındagı dini dükendirde sol jerden sorasaŋızlar bu kitap satılımda bar. Osu kitapta okup, kurmetti körermen, bir neşe waqıttan keyin inşallah men osu kanaldın jazılgan azamattarına kanalga jene de Instagram parakşamız bar, sol jerde parakşamızga jazılgan bükül jañağı azamattarga osu kitaptın bir test ötküzem. Kişigirim test ötküzem. Sol testte mağan suraktarıma naqtı äri ete tez waqıtlı jawap berken azamattarga arnayı sıylıktarımız boladı, Kuday xalasa. Endi bu kitapta arğaray tağı da ikinci mesele Kazak halkının turmuş tirşiligindegi hadis ve sünnettin rolü jayında aytılgan. Yani bizden keng baytaq yerimizde Kazak halkı köşpendi ömür sürdü. Ya? Solay köşpendi ömür sürgeninin özünde de sol bizden elimizde atalarımızda, babalarımızda hadis ve sünnettin қалай сіңгендігі, олардың өмірлерінде бұл хадис пен сүннеттің қандай рөл алғандығы және қандай бір дәрежеде маңызды болғандығы жайлы толық жазылған. Одан кейін жаңа атап өткен Жүсіп баласы Ағын, Ахмет Ассауи, Ахмет Игүнекей сынды қазақ даласында дүниеге келген үш алыптың шығармаларына талдау жасалып, және де ондағы ислам мен қабысқан ойлар мен кестелі сөздерді талқылайды. Yani bu kitap öte bir tamaşa kitap. Bu kitabın içinde tağı da aytılatın mesele misal ретінде her bir Müslümandan sorasaŋızlar ya İslam neden turat dep. İslam degen ne dese, en birinci Müslüman adamga ne jüktelet degen sorak bolsa, ol 5 farz aytat. Ya her birimizden en birinci talap etet nerse, ol 5 farzdı orındau. Kimde kim bu 5 farzdı orında beten Allah'tan aldığına baratın bolsa, ol sorak cevapsız cennettik degen. Mine osu 5 farzdı orında o da bizge üretken kim? Ardaqtı Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Yani sünnet ben hadis bizge bunu üretken. Kalaya jasau gerek degen. Misalı Allah Ta'ala Kur'an'da namaz okundar dep emret et. Al bırak da Allah onu kalay oku gerekeni jazbaydı Kur'an'da. Onu oku gerektiğini emir etti. Al onu 5 vaxt oku gerektiğini, onu kalay oku gerektiğini, deretti kalay alu gerek, kanday kiyimin oku gerek, amalda kalay jasa gerek. Bunun bağlıgın bizge kim üretti? Peygamberimiz üretti. Sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz onu Cebrail aleyhisselam'dan üretti. Ya Allah Ta'ala Kur'an'da ne deydi? Oraza ustağında deydi. Al bırak ol oraza, orazanı kalay ustağı gerek degen bizge Peygamberimiz üretti. Seresini kalay işu gerek. Ağızda kay vaqtta aşu gerek. Oraza kezinde kanday amallar jasau gerek, jasamau gerek sekildi. Kur'an'da zeket beriñdir dep emir etiledi. Al zeketti kalay beretinimiz, onun mölşeri kanday? Малдың зекеті қанша, ақшаның зекеті қанша, алтынның, күмістің зекеті қанша екенін барлығын бізге кім үйретті? Ардақты пайғамбарымыз үйретті. Қажылыққа барыңдар деді, иә? Алла Тағала Құранда әмір етті, қажылыққа барыңдар деді. Яғни фарыз амал. Ал қажылыққа қалай бару керек? Барғаннан кейін ол жерде жаңағы арнайы құлшылықтардың, қажылықтың талаптарын қалай орындау керек? Bunun bərin bizge üretken kim? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mene kormette jaqsılar. Sünnet ben hadis bu öte mağızda.
Mine sol sünnet ve hadistin mağızlığın osu kitapta tolıkta sizlerge üretti. Jene de bizdin elimizge, halkımızga dinin kalay kelgendigin, tarihimizde bu kitap bizge tanıtadı. Mine sonundan da kürmetli jaksılar, әлгенде айтқанымдай бірнеше уақыттан кейін осы кітаптан инша алла тест өткіземін. Соңдан да сол тесттен бір сыйлық алу ниетімен осы кітапты оқып, инша алла сол жарысымызға қатысыңыздар. Алла тағала баршамыздан разы болсын. Алла бос уақытымызды жіберместен білім алуды және де құлшылығымызды үзбей жасауды баршамызға нәсіп еткен болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.